Кеш жарық, қымбатты телекөрермендер. Есенсіздер ме, ұлттық арна көрермендері? Өздеріңіз асыға күткен ұлттық арнадағы ұмытылмас әндер жобасын біз бастаймыз. Ең үздік әндерді бүгін студиямызда дуэттер шырқайды. Дуэт дегенде ерлі зайыпты әншілер бірден еске оралады, бірақ әсілінде олай емес. Иә, бүгін қазақ эстрадасындағы өзіндік орны бар өнерпаздар бір-бірімен жұптасып дуэт орындайды. Ендеше қымбатты телекөрермендер, қызықтан құр қалмаңыздар, біз кешімізді бастаймыз. Бүгінгі әсем әндер тек сіздер үшін. Ұлттық арна қосулы болсын. Ай, сен бір жанар бір көруге жүзіңді болдым құмар әйдәйді жорғадай ақ бекеш манадай қызылда Латай, айдай құрбым заулатша Құрмегелі өзіңді
шаңтанар дей-дей-дей. Жорғатай, ақ бекеш манатай, қызылдан мұрлатай, айдай құрбым заулашай.
болса да көнелте. Екеуміздің жүрегіміз білерде. Сырласайық оңашада жүр ерке. Мен несіне сен несіне жылыдың. Айтпай ақ қой айтпасаң да оғама. Мәлен жерде құлаған да қолымды. Мәлен жерде ұмыт қалды ұлтымаңды. Қалай құбылады мана күн. Қалай құбылса да шыдадым. Екеуміздің жүрегіміз оғады. Бәлен жеден не түссе де дәлелден. Бәрі омыт бірі де жоқ бәрі өлген. Оны сен де таба алмайсың әлімне. Оны мен де таба алмаймын әлімне. Мен несіне сен несіне жыладым. Айтпай ақ қой айтпасаң да ұғама. Бәлен жерді құлағанда қолана. Бәлен жерді ұмыт қалды томара. Қалай құбылады мына күн. Қалай құбылса да шырадам. Екеуміздің жүрегіміз ұғады. Баян, сен тыңдаған алғашқы дуэт есіңде ме? Қызық сұрақ екен. Бірден есіме түспей тұр, бірақ ең алғашқысы менің ойымша Мақпал Жүнісова апайымыз бен Сенбек Жұмағалиев ағамыз ғой. Иә, екеуі де сол кезде жап жас қала көшелерінде жүріп түсірген алғашқы бейнебаяндарын біз кейінірек көрдік. Қазіргі бейнебаяндармен салыстыруға мүлдем келмейді, дегенмен өзіндік бір құндылығы, өзіндік ерекшелігі бар. Ал ең бастысы ол алғашқы бейнебаяндардың бірі. Білесің бе, сол бейнебаян шыққаннан кейін халық Мақпал Жүнісова мен Сенбек Жұмағалиевті жұптастырып, тіпті үйлендіріп те жіберген. Ондай қызықтар өнер өлкесінде өте көп. Ал бүгін біздің сахнамызда қонақта Сенбек Жұмағалиев пен Мақпал Жүнісова. Қарсы алыңыздар.
жүрегім бір сендеп, көңілім дербелген. Өзіңді ойлаймын, ғашықтық сезіммен жаным. Қасымда жүрсең де ұшамын армандап, кетпейсің есімнен, жүректі мазалап жаным. Сен жаным, сен жаным, ғашығым, есімнен шығармай ғашықтық кезімді. Сағынам өзіңді, мөп-мөлдір көзіңді. Жаным, сен жаным, сен жаным, ғашығым, арада ұмытылмас әндер, бізбен бірге болыңыздар. Үздік дуэттердің үздік әндері тек қана біздің арнада. Баян, менің нақты есімде жоқ, шамамен 90-шы жылдардың аяғы мекен, жоқ әлде 2000-шы жылдардың басыма, есіңде ме? Ұлықпан Жолдасов пен Тоқтар Серікев екеуі бірге дуэтте ән шырқап еді ғой. Шынымды айтсам, есіме түспей тұр, Жансерік. Уақыт көп нәрсені ұмыттырады екен. Сол кезде көрермен қауым, тыңдарман қауым екеуін Жолсерік деп атады. Неге дейсің ғой? Иә. Өйткені фамилияларының буындарынан алған. Жолдасов және Серіков. Жол, Серік. Сәтті таңдалған атау әсіресе гастрольде көп жүретін өнерпаздар үшін менің ойымша таптырмас атау сияқты. Қазіргі эстрадада жүрген біздің дуэттерімізге сол атау беріп көрейікші. Мәселен, Мейрамбек Бесбаев пен Қайрат Нұртас. Бес нұр. Менің ойымша әдемі келетін сияқты. Бұл да тамаша атау. Әншілеріміз ренжіп қалмасын. Одан да біз кезекті әсем әнге берейік. Жақсы, ендеше тыңдайық. Thank you.
мойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын қор болмаймын. Қымбаттырақ алтыннан нарқым мені. Үш бірдей бақытым бар алағанда. Жаратар май үш күн бұрын түгеді аспанымнан атырау алтай ырғай алатауға. Ал екінші бақытым тіліме жолдарым үшін кешір мені.
кешір мені, орындалмас арманым үшін кешір мені. Аңсап күткен таңдарым үшін. Өтті де кетті, өрт құрап жалындай түнін. Қайда екен жанға, аңсап кеп дамылдай түнін. Саған мүмкіндік берілсе, сен кіммен дуэт орындар едің? Қызық сұрақ екен. Жалпы Жансерік, білесің бе, маған ән шырқағаннан гөрі әнді тыңдаған ұнайды. Ендеше ән тыңдағанды жақсы көретін көрермендер үшін және Баян, сен үшін келесі өнерпазды ортаға шақырамыз. Тірлікте сыналармын, білегімді сыбанармын, табармын да бір амалым, шын биікке шығарармын, соңыма ерсем. Маған, мен сенің айнымын.
еркелеп еліткен елігім болса.
сенсің, жанымда сенсің, ай күніме айналатын, айналатын тағымда сенсің, бақытымда бағымда сенсің, жанымда сенсің, көктемдегі шайқалатын, шайқалатын гүліме сенсің, бақытымда бағымда сенсің, жанымда сенсің, ай күніме айналатын, айналатын тағымда сенсің, бақытымда бағымда сенсің, жанымда сенсің, көктемдегі шайқалатын, шайқалатын гүліме сенсің. Концерт басталды. Жүргізуші хабарлады. Ал дуэтпен айтатын екі әншінің бірі сахнаға келмей қалды, яғни кешігіп жатыр. Осында жағдай болды ма екен, ә? Ту, Жансерік, сенің де ойламайтының жоқ екен? Енді өзің ойлаш, сахнаға бір ғана әнші шықты, ән басталып кетті. Не болар екен, Баян? Кім білет, бәлкім бүгін осы сахнада байқап сынап көреміз. Жоқ, Баян, бүгін бұл сахнада бізде бүгін барлық әншілер келді, түгел барлығы кезек-кезек сахнаға шығып ән орындайды. Дұрыс, ендеше Жансерік, сен дұрыс нәрселерді ойласаңшы, ақылға қонымды. Жай, қалай болар екен деген ғой, енді өзің ойлап көрші. Басындағы қар шығар, қар болса егер ол да кетер аршылар. Көңілімнің айдынына қонатын менің дағы бір аққуым бар шығар. Көңілімнің бірақ болым бар шығар.
Қымбатты телекөрермендер, бізбен бірге болыңыздар. Ұлттық арнада үздік дуэттер. Ұмытылмас әндер шырқалуда. Егер де біздің бағдарламадан кейін дуэт құрып жатқан әншілер болса, таңғалмаңыздар. Мүмкін квартет болар? Жоқ, баян. Квартет деген 4 адам, дуэт деген 2 адам. Дұрыс қой, Жансерік. 2 дуэт біріксе квартет болмай ма? А, оны енді ойламаппын. Мүмкін эксперимент ретінде байқап көруге болады. Жақсы идея екен. Жақсы, Жансерік. Біз болашаққа болжам жасамай қояйық. Ендеше сахнаға дуэт шақырайық. Қабыл алыңыздар. Жаңа сурет үйретші, өмір маған жаңа сурет үйретші, өмір, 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 өмір үйретші. Сенің естіп мұңға толы әніңді, мына менің жан жүрегім ауырды. Зымырайды, зулайды, құспай
жанымды жарық нұрға бояп беш ау жаманды. Гүл мен көмкер, күн мен көмкер сәуле түк. Ей суретші шимайлама сәнімді, ей суретші шимайлама. Тағдыр қатты сынады, мұна әлем өзіңмен бір жылады. Сенің аққан әрбір мөлдір көз жасын, болса екен енді бақыт болағы. Болса екен енді бақыт болағы. Болса екен жібер еске. Өмір деген жаратқанның сынағы.
Қойсай! Қоймай! Далаға шығамын, қоямай! Телекөрермендер, бүгін ұлттық арнада сіздер үшін үздік дуэттер ән шырқауда. Қазақ эстрадасының тарихында бірлесіп ән орындау бұрыннан болған. Мәселен, ағайынды Ришат пен Мүсілім Абдуллиндерді айтуға болады. Иә, әйгілі режиссер Шәкен Аймановтың «Менің сүйікті дәрігерім» атты фильмінде біз сол дуэтті көрген болатынбыз. Және де Нұрғали аға мен Ескендір аға да бірге дуэт орындаған, оны енді біздің ата-әжелеріміз дәл қазір еске түсіріп отырған болар. Иә, бүгінгі күн ертеңгі тарих. Мүмкін болашақта біздің бағдарламамызды архивтерден ақтарып отырып көрген жас буын мына әншілер бір-бірімен дуэт орындапты ғой деп таң қалатын шығар. Шіркін, лайым солай болсын деп тілейік, ал біз кезекті тағы да бір үздік дуэтке береміз. Өмірді
де өтпелі аймысың көктегі жерде болсаң саған қалай қолым жетпеді кінәліп дерт мені болмашы өтпелі сенің маған қолың емес жасың жетпеді алтыным алайда күәміз талайға махаббат сезім жасқа қарай ма сен үшін солай ма мен үшін оңай ма ойнама махаббатпен абайла сезімім гүл шығар айтпасам тұншығар ең болмаса армандауға болатын шығар сезімде ұлы күш табиғи құбылыс бірақ арман өзіңе жақ болғаны дұрыс аттанымым алайда көміз талайға махаббат сезім жасқа қарай ма Yeah.
нәзік сезімдеді бұл әлдем махаббатты. Кешірім сұраудың керегіне, бәріне қол жеткізгің келеді ме? Сен онда жеттің ғой дегеніңе, керегіңе. Сағынып кездесу үшін, соқыр сезім үшін, қателік қылғанда дұрыс. Күнә бар сенде де, күнә бар сенде де, қайталана Егер санаңызды сергітіп, миыңызды тынықтырғыңыз келсе, өзіңізге көтеріңкі көңіл күй сыйлағыңыз келсе, әр аптада ұлттық арнада ұмытылмас әндерді тамашалаңыз. Әсем ән, тәтті күй, мұның барлығы да тек сіздерге арналады. Бүгін біздің бағдарлама қатысқан барлық үздік дуэттерге ерекше алғыс білдіреміз. Біздің бағдарламаны ерекше күтетін әр көрерменге құрметіміз шексіз. Қымбатты телекөрермендер, келесі аптада қайта қауышқанша аман сау болыңыздар. Thank you.